40 мыңнан астам тұрғыны бар Арыс қаласында 8409 жеке 104 көп қабатты тұрғын үй бар. Жарылыс кезінде олардың дені қирап бүлінген. Алайда Арыс халқының басына түскен бұл нәубетті ел болып жұмыла көтеріп жеңілдетуге тырысқан жұрт көп. Солардың бірі солтүстіктегі ағайын. Алыстан келген ағайын қазір өздеріне берілген аумақта тыңғылықты тірліктер атқаруда. Жарылыстың дүмпуі қаладағы үйлердің шатырларын жаппай жұлып кеткен. Осы себептен қазір зардап шеккен үйлердің шифрлары Солтүстік Қазақстан облысы мен Ордабасы ауданының әкімдігі жауапты 13-ші секторда толықтай ауыстырылуда. Сонымен қатар жаппай сынған есік терезелері де бүтінделіп қалпына келуде. При техническом осмотре... Нөмір 13-ші секторға Солтүстік Қазақстан облысы мен Түркістан облысының Ордабасы ауданы жауапты. Мұнда 368 жеке үй бар. Көп қабатты үйлер жоқ. Тексеріс барысында 178 үйге жөндеу жұмыстары қажет емес болып шықты. Үй қожайындары мұны растады. Ал қалған 190 үйде жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда 160 үйдің жөндеу жұмыстары аяқталған. Айта кетейік, Арыстағы құрылысқа еліміздің 14 облысы мен 3 қаласынан 5 мыңдай құрылысшы, 180-ден астам мердігер тартылған. Құрылыстан жергілікті тұрғындар да қалыс қалмай, ақылы құрылыс жұмыстарына тартылуда. Қазіргі таңда 160-қа жуық үйді жөндеу жұмыстары аяқталып келеді. Ауданның осы жердегі күл қоқыстарды, басқаларды, көшелердің тазалығын ұйымдастыру үшін түрлі қызметкерлер үшін жұмылдырылған. Жұмыста жандан өзін жалғыз табуда. Жалпы Арыс халқымен бірігіп Ордабасы ауданының азаматтары да еңбектерін ерінбей аянбай төгіп жатыр. Мұнда орналасқан штаб жұмысында да тыным жоқ. Олар тұрғындардан құжаттар қабылдау және гуманитарлық көмек көрсету, аумақты қоқыстан тазарту секілді іспен айналысуда. Арыс қаласынан Серғали Жарылқасынов, Сембек Ералиев, Нұрдин Исқақов, Нұрлан Алтынбеков, Тұран Ньюс.